Үміт оты сөнбейт. Туған ұлдарынан тірілей көз жазып қалған аналар бүгін орталық саябаққа келді. Ендігі бар үміттері бармысың бауырым бағдарламасында. Балшы, балгер құмалақшыны жағалап шаршаған олар бүгінгі мүмкіндікті қалт жібергілері жоқ. Олын іздеп етегі жасқа толған ананың бірі Жаңылтай Әкімова. Азаматын іздеп шарқырғанына биыл екінші жыл. Пәтер жөндеумен айналысатын жігіт жұмысқа кеттім деп қайтып оралмаған. Ренжіскен жоқ. Ол деген ана отделкімен айналысып жүреді ғой. Өзде внутренний отделка. Сонда енді жұмыс жоқ, қашанғы отыра берем деп, таңыртен шық кетті. Содан кейін хабарда жоқ. Мне уже бір жылда 8 ай болды. Азамат Көжеков жұмысқа жиналып қабарсыз кетсе, Хамат Сәбиев қалаға тойға кетіп, артынан жолдастар одан көз жазып қалдық депті. Туған туысқандарының іздеу салғанына биыл 3-ші жыл. Тойға кетті балдармен бірге. Содан кетқанда көліктер бұзылып, түнгі сағат 2 жарымда балам жолға шығып кеткен. Жағыз өзі. Содан хабарсыз балам. Бармаған жеріміз жоқ, бәріне де барбатырмыз, бірақ баламнан хабарсыз. Ішкі істер бөліміне хабарластық? Хабарластық. Бәрі де іздеватыр. Табылған жоқ ешкімде. Енді мына бармысың бауырымға келіп тұрмын. Тұңғыш президент атындағы орталық саябаққа адам қарасы көп жиналды. Көпшілігі Ұлы Отан соғысы кезінде хабарсыз кеткен майдангер аталарына іздеу салғандар. Алтынбек Қожаниязов әкесінің екі бірдей інісін іздеп жүр. Кенжебай Бейсенбаев Самарқандта ұстаздық еткен. Кейін Жамбыл облысынан майданға жіберілген. Соңғы рет 1942 жылы қаталған. Содан кейін ұшты-күйлі хабарсыз кеткен. Қожаниязов Қожахмет дейтін 1923 жылы Қызылорда облысы Қазалы станциясына соғысқа аттанған. Содан соғысты бір қат келген, қасында екі егіз өзбегім бар, кластасым қатты соғыс болып жатыр деген. Содан кейін хабарда қатты жоқ. Бағдарламаның шеф-редакторы Ақпанбет Әліштің айтуынша, әр бағдарлама сайын 4 адамды іздеп табады. Бүгінде бағдарлама 10 000-нан астам адамға іздеу салып отыр. Алдағы уақытта Беларусь, Украинаның жауынгерлік іздеу топтарымен байланыс орнату жоспарда бар. Себебі қазақстандықтардың көпшілігі Ұлы Отан соғысы кезінде хабарсыз кеткен аталарына іздеу салады. Біздегі мүмкіндік, соның аптасына біз 3-4 адам кездестіреміз. Ал енді бір 5 адамдай табылады, мысалы. Олардың көпшілігінің кейде бізге келуге мүмкіндігі жоқ. Сосын телефондарын беруге тура келеді, адрестерін беруге тура келеді. Олар бірімен бірі өздері кездесіп араласып жатады. Бармысың бауырымды ресейлік жүдеменямен салыстыратындар бар. Біздің ресейлік теле өнім секілді қаржылық мүмкіндігіміз зор емес, дейді Ақпанбет Әліш. 2009 жылы бағдарлама енді ғана эфирге беріле бастағанда Ресеймен байланыс орнатылған. Екі тарап іздеу кезінде бір-біріне көмектесіп келген. Артынша байланыс үзілген. Ақпан Сұлтанмұратова, Марат Ақажанов, Тәулік.